Бірлілік кәсіпкер Нұрсұлтан Дарханов саз мектебіне 50 домбыра тарту етті. Бұрыннан қайырымды істермен танымал жан осылайша өскелең ұрпақтың бойына ұлттық құндылықты сіңіруге өз үлесін қоспақ. Аудандағы іскер азаматтардың ізгі істері бір бұл емес. Жуырда кәсіпкерлердің қаржылай қолдауымен 9 сырқат бала отандық және шетелдік клиникаларда ем алып келді. 7 жасар Дария туа бітті керең. Жақында оған ота жасалып, бүгінде есту және сөйлеу қабілеті жақсара түскен. Ендігі міндет емді үзбеу. Оңалту процесін жалғастыру үшін балғын жылына 2 мәрте Астана қаласына барып қаралуы тиіс. Бұл азақша емес. Бұл мәселенің шешілуіне жомарт жүрек жобасы аясында аудан кәсіпкерлері қол ұшын берді. Дариямен қоса тағы 8 бала қажетті ем алып, дәрі-дәрмекпен қамтылды. Она приехала, у нее речь стала намного чище. Астанадан келген соң қызымның сөйлеуі жақсарды, сөздерді анық айтып сөйлем құрай бастады. Түрлі мамандардан кеңес алып, ем қабылдаған соң Дашының ұмтылысы да жақсарды. Өзі бәрін білгісі, дұрыс айтқысы келеді. Біз бұл сапарымызда өңір кәсіпкерлерінің қолдауын сезіндік. Демеушілердің берген қаражаты Дашының дамуына зор септігін тигізді. Бекзат қабілетті өрен. 3 жылдан бері домбыра ойнаудың қыр-сырын меңгеріп жүр. Сан түрлі күйді репертуарына қосқан ол бірқатар өнер байқауларында да топ жарды. Бүгін өнерлі жас қуанышты. Өйткені кәсіпкер ағасы саз мектебіне су жаңа домбыраларды тарту етті. Мен домбыра үйірмесіне қатысқаным өте қуаныштымын. Қазақтың ұлттық аспабы, оны әрбір бала білуі керек. Мен барлық балаларды, достарымды осы балалар саз мектебіндегі домбыра үйірмесіне шақырамын. Саз мектебінде 400-ден астам бала тәлім алса, соның 100-ге жуығы домбыра сыныбында. Жаңадан 50 саз аспабының берілуімен енді оркестр құруға мүмкіндік туды, дейді тәлімгерлер. Филиалдарымыздан балдарымызды жинап, домбырашы мұғалімдерден бірінші рет осы сахнаға, осы жаңа аспаптармен бастарын қосып, бүгін Құрманғазы Сағырбаевтың күйін балбырауымен осы жаңа алғысымызды айтқымыз келеді. Кәсіпкерлердің өңір бүлдіршіндеріне жасаған сыйы тек бұл емес. Еңбек жолын білім беру саласынан бастаған жомартжан жас таланттардың алыс жақын шетелдерде өнер көрсетуіне де демеушілік танытып жүр. Ал домбыраны жастарға сыйға тарту көптен күткен арман екен. Приобретение. Нағыз қазақ домбыра деп тегін айтылмаған, әсіресе жас толқынның рухани баюы үшін домбыраның алар орны ерекше. Ұлттық аспапта ойнайтын балалар төл тарихымыз бен әдебиетімізді біліп, мәдениетімізді ұлықтайтындығына кәміл сенемін. Сондықтан да өз немерелерімнің домбырада ойнауына күш салдым. Игі іске ұйытқы болған Нұрсұлтан Дарханов жас домбырашыларға биік белестерден көрінуді тіледі. Өз кезегінде жастар ізгі жандарға алғыс ретінде Құрманғазының балбырауын күйін орындап берді. Айым Нұрғалиев, Арман Құсайынов, Филиман Қазбаев, Ақжайық арнасы.